Қарағандыда экологиялық акцияның мөлдір бұлақ апталығы аясында Бұқпа өзенінің бойында сенбілік өтті. Еріктілер мен мемлекеттік қызметшілер ұстаздар маңайдағы қоқысты жинап, үйінділерді полигонға тасыды. Толығырақ сенбілікте болған тілшіміз Руслан Нұрланұлы баяндайды. Мереке күніне қарамастан сенбілікке 100-ден астам адам келді. Олар Бұқпа өзені бойынан шамамен 500 қап қоқыс жинады. Осылайша қала ішімен өтетін су арнасын айтарлықтай тазартты. Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында мөлдір бұлақ апталығы өтіп жатыр. Осы апталықтың аясында біз жалпы бұлақтардың көлшіктерін жағалауын жинап жүрміз. Осы негізі біздің қаламыздың экологиялық жағдайы ғой. Біз енді әр адам қоқыс жинаса, қоқыс лақтырмаса, бізге өзімізге де жақсы ғой. Біздің қонақтар, келген қонақтарымызға да жақсы. Таза Қазақстан экологиялық акциясы басталғалы қалада 5000 тонна қоқыс жиналған. Сенбіліктерге 10000-нан астам тұрғын атсалысты. Бүгінде тазалық жұмыстарына ерікті түрде келгендер көп болды. Әрине, біз біріншіден өзіміздің белсенділігімізді танытып осы жерге келіп отырмыз. Менің қазір басшылығыммен 12 волонтер келіп отыр. Бізге керекті нәрселердің барлығымен қамтамасыз етіп отыр. Ол дегеніміз перчатки, тағы да басқа нәрселермен. Сондықтан да біздің қолымызда әрбір адамның, әрбір азаматтың қолында деп есептеймін, осындай іс-шараға қатысып өзінің азаматтық борышын өтеу. Тазалық жұмыстарына қала бойынша коммуналдық қызметтің 155 техникасы мен 200 жұмыскері де жұмылдырылған. Сенбілік облысқа қарасты барлық қала аудандарда да өтті. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зопхар, Қарағанды, 24 кезет.